аманат партиясының солтүстік қазақстан облысты филиалының атқарушы қатшысы болып жеңіс асанов сайланды жеңіс мұқтарылы алматы қаласында дүниеге келген 2007 жылы абай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық университетін тәмамдады жаңа озымына дейін ол солтүстік Қазастан облысының жобалық басқару орталығының бөлім башысы болған сондай ақ бизнес тайм серіктестігінің коммерциялық директоры компаниясының директоры облыстық инновациялық даму басқармасының бөлім башы қызметін атқарған оның кандидатурасына аймақтық филиалдың саяси кеңесі бюросының мүшелері бір ауыздан дауыс берді айта кетсек жеңіс асанов қазақстан республикасы парламенті сенатының депутаты болып сайланған әсем рахметованың орнына келді